Түркістандық жас спортшылар республикалық сайыста тағы да топ жарды. Шомабек Еділбаев атындағы мектептің оқушы қыздарынан құрылған команда Өскемен қаласында өткен жарыста бас жүлдені иеленді. Осымен олар волейболдан оқушылар арасында еліміздің екі дүркін чемпионы атанып отыр. Жеңістің жемісі тәтті, тері ащы. Бұл қыздар спортпен 3 жылдан бері тұрақты түрде айналысып келеді. Волейболмен айналысуға бапкерлері Нұржігіт Чектібаевтың табандылығы септігін тегізген. Енді талай уақыт өткен тердің жемісін көре бастады. Былтыр Нұрсұлтан қаласында өткен Шұбардоп ұлттық мектеп лигасында чемпион атанған. Биыл сол атақты сақтап қалу үшін барды. Чемпион болу оңай емес, әрине, бірақ оны сақтап қалу одан да қиын. Дей отырып, біз тағы да екі дүркін чемпион болып келіп отырмыз. Бізге оңай болған жоқ, барлығы да жақсы дайындықпен келген. Алдыңғы жылы оңай да болған жоқ, бірақ бұл жолғысы одан да қиынырақ болды. Біз барлығын 2-0 есебімен жеңдік. Жеңімпаздарға қала әкімі Нұрбол Тұрашбеков қошемет көрсетті. Спортшыларға алдағы уақытта жетістіктерге жетуіне тілектесе екенін жеткізді. Сый-сияпаттар ұсынды. Бірінші қала чемпионы болдық, ол чемпионы болдық. И 2021 жылы біз Нұрсұлтан қаласында өткен жарыста чемпион болдық. Алғашқы біздің ең бірінші тәтті жеңісіміз сол кезде болды. Одан кейін жеңісіміз осы 2022-де Екібастұз қаласында спорт школы арасында Қазақстан Республикасының көктем чемпионаты 2005-2006-лардың ішінде Жетісу Павлодар сияқты команданы жеңіп біз чемпион болдық. Спортшы қыздар мұнымен тоқтап қалмаймыз дейді. Олар енді волейболмен кәсіби спортшы ретінде айналысуға бел буған. Алдағы уақытта мақсатымыз Азия және әлем чемпионы болу деген жас өрендер ертеңнен бастап қайта жаттығуға кірісеміз деп құлшынып отыр. Нұрмахан Кенжехан, Бекзат Мұратұлы, жаңалықтар Түркістаннан.